Бұрындары опмай орындаушылар мен шоу-бизнес өкілдері салқын ғана сәлемдесетінді. Қазір кенеттен танымалдылыққа кенелген Азия мен Бақай тобы әріптестерінің болмысынан үлкен өзгерісті байқап жүр. Бір екі адам бар, аттарын да айтып берейін, ренжімейтер. Сәлем, қалайсың деген кезде? Бүйтіп қарап өтіп кет. Ай, опмай шыққаны, о, опмай, классастар деп. Қалай болып кетті деп қалдым да, мен өзім таңғалып қалдым. Бұл жігіттер 200-ді жұлдыздардың атын атап түсін түстеуге еменет, бірақ олардың қылықтарын түсіне алмай әлек. Ал кенеттен шығармашылығы жанданған қос топтың қадамы керісінше Баян Мақсатқызын таңдандырып жүр. Ой, что делают эти шалдар уже дейді да, ой, что-то шал боп взорвали как-то не в тему дейді да. Ну, не істейміз, қақ не в тему, біз түсінбей тұр да. Сендер тұрдыңдар да, банк еттіңдер да бәрін. Енді сондай болды. Жұмысқа білек сыбана кіріскен хитмендер бұл қарқынды бәсеңдетуге құлықты емес. Дәл қазір үшінші видеоны таспалауға кіріскен. Өмір мен өнердегі өзекті мәселелерді астарлы әзілмен әжуалаған әншілердің кезекті клипі комедия жанрында. Біз шынына келгенде барлық жаңағы жағдай проблемаларды көтеріп, мысалы, халықтың мысалы мұңын шағып айтып отсақ, халықтың өзі кейде түсінбей қалып жатыр. Ал енді мына үшінші бейне баян шайып атсыңдар, қуып атсыңдар дейтін. Шайғанның қуғаны көкесі қандай екен, енді көрсеткіміз келіп тұр. Сондай ақ биыл Азия мен Бақайдың құрылғанына тура 15 жыл толады. Мерейтойды ауқымды аудиторияның алдында атап өтуге бекінген қос бойыз бен күз мезгілінде ерекше шоу ұсынбақ.